Білім беру бағдарламасы 7M07311 геодезия. Білім беру бағдарламасының мақсаты. Геодезия саласындағы терең білімі бар, нарық және технология талаптарына бейімделген, топпен жұмыс істей алатын, геодезия саласындағы инновациялық білімі бар магистранттарды дайындау. Тәжірибе базасы. Геодезия мамандығының магистранттары оқу кезеңінде педагогикалық және зерттеу тәжірибе өтеді. Педагогикалық тәжірибе 2-ші курста 1 семестр мерзімінде Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің геодезия және картография кафедрасында өтеді. Зерттеу практикасының базасы болып Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясы акционерлік қоғам, ұлттық геодезия және кеңістік ақпарат орталығы республикалық мемлекеттік кәсіпорын, мемлекеттік құрылыс кадастры. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік Қазэроспейс, Киа Қазақстан, Нур Геосервис, Геоид, Қазақстан GIS Center, Надир, GI Group, Базис А. Ғылыми стажировка. Геодезия мамандығының магистранттары Германия, Берлин Техник Университеті, Берлин қаласы, Польша, Варшава, Жаратылыстану ғылымдары университеті, Варшава қаласы, Чехия, Чех техникалық университеті, Прага қаласы, Белоруссия, Белоруссия, Альпек техникалық университеті, Минск қаласы, Ресей Федерация, Томск политехникалық университеті, Томск қаласы сынды елдерде дипломмен тағылымдамадан өтеді. Кәсіби қызмет саласы. Білім беру бағдарламасының магистранттары геодезияның барлық салаларында кәсіби қызмет атқарады. Салалар: ғарыш және қорғаныш өнеркәсібі саласында, ауыл шаруашылық министрлігі, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі, цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі, экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі, төтенше жағдайлар министрлігі, ғылыми зерттеу институтында және зерттеу жобаларында зерттеуші болып жұмыс атқарады. Академиялық ұтқырлық. Кафедра магистранттарының академиялық ұтқырлығы үшін барлық жағдайлар жасалған. Сізді бір семестр ішінде әлемнің таңдаулы университеттерінде білім алуға бара аласыз. Олар АКШ Теннесси технологиялық университеті, Польша Силезин техникалық университеті, Ближний Восток техникалық университеті Турция, Университет Измир Турция, Томск мемлекеттік архитектура құрылыс университеті Ресей Федерациясы, Университет Акдениз Турция, Университет Ниде Омирхали Демир Турция. Магистранттар галереясы. Біздің магистранттар шетелдерде, мемлекеттік мекемелерде, ғылыми зерттеу орталықтарында, облыстық, қалалық, аудандық әкімшіліктерде, жеке компанияларда қызмет атқарады. Сала бойынша маманның лауазымдарының тізімі: бас директор, директор, бас сарапшы, бөлім басшылары, зерттеуші, инженер геодезист, инженер картограф және тағы басқалары.